Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы электростатика, Кулон заңы. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ: электр зарядтарының өзара әсерлері, электр зарядтарының сақталу заңы. Екінші сұрақ: электр өрісі, электр өрісінің кернеулігі, суперпозиция принципі. Үшінші сұрақ: вектор ағыны, Гаусс теоремасы. Электр өрістерінің кернеуліктерін есептеу үшін Гаусс теоремасын қолдану. Төртінші, электростатикалық өрістің жұмысы, электростатикалық өрістің циркуляциясы. Бесінші сұрақ, потенциал, потенциалдың электр өрісі кернеулігімен байланысы. Қозғалмайтын зарядталған денелердің бір-бірімен әсерлесуін зерттейтін электродинамиканың бөлімін электростатика деп атайды. Табиғатта зарядтардың екі түрі бар, оң және теріс зарядтар. Олар егер аттас болса, бір-бірінен тебіледі, ал аттас зарядтар тартылады. Зарядталған кез келген дененің зарядтарының шамасы элементар зарядқа есе түрінде болады, яғни Qn көбейтілген E0. Мұндағы E0 деп отырғанымыз элементар заряд, оның шамасы 1.6, оның -19 дәрежесі Кулонға тең болады. Ал табиғатта жиі кездесетін элементар заряды бар теріс зарядты бөлшек электрон, оның массасы 9.1, оның -31 дәрежесі килограмм. Ал оң зарядталған элементар бөлшек ол протон. Протонның массасы 1.67, оның -27 дәрежесі килограммға тең болады. Электр зарядының сақталу заңына келетін болсақ, сыртқы денелермен заряд алмаспайтын немесе әсерлеспейтін электрлік денелердің жиынтығын электрлік тұйық немесе оқшауланған жүйе деп атайды. Тұйық электр жүйедегі зарядтардың алгебралық қосындысы тұрақты болады. Берілген жағдайда өлшемі мен пішін ескермеуге болатын зарядталған денені нүктелік заряд деп атайды. Электростатикалық негізгі заңын 1785 жылы француз ғалымы Кулон тәжірибе жүзінде анықтады, сондықтан бұл заң Кулон заңы деп аталады. Енді Кулон заңына тоқталайық. Вакуумдегі екі нүктелік зарядтың өзара әсерлесу күші олардың зарядтарының көбейтіндісіне тура пропорционал және ара қашықтықтарының квадратына кері пропорционал. Мұндағы К деп отырғанымыз пропорционалдық коэффициент, эпсилоны электр тұрақтысы, 685 оның -12 дәрежесі фарады бөлінген метрге тең. Егер осы тұрақтылардың мәндерін ескеретін болсақ, К 9.9 дәрежесі ньютон метр квадрат бөлінген Кулон квадратқа тең болады. Электростатикалық әсерлесу күшін Кулон күші деп атайды. Кулон күші табиғаты жағынан центрлік күштерге жатады, яғни екі нүктелік зарядтың центрлерін қосатын тюдің бойымен бағытталады. Тәжірибелер екі зарядтың өзара әсерлесу күші олардың жанына басқа зарядтар әкеліп орналастырғанда өзгермейтінін көрсетеді. Сондықтан берілген зарядтар жүйесіндегі бір зарядқа әсер ететін қорытпа күш оның әрбір жеке зарядтың әсерлесу күштерінің геометриялық қосындысына тең болады. Зарядталған денелердің өзара әсерлесу күштері электр өрісі арқылы беріледі. Қозғалмайтын зарядтардың электр өрісін электростатикалық өріс деп атайды. Электр өрісін сандық сипаттау үшін электр өрісінің кернеулік векторы енгізілген. Электр өрісінің кернеулігі электр өрісінде орналасқан нүктелік зарядқа әсер ететін күштің осы зарядтың шамасына қатынасына тең болады. Яғни E тең F бөлінген Кульомб, оның өлшем бірлігі ньютон бөлінген кулон немесе вольт бөлінген метр. Кернеулік векторының бағыты оң зарядқа әсер ететін күштің бағытымен бағыттас болады. Электр өрісінің кернеулік векторы электр өрісінің күштік сипаттамасы болып табылады, яғни электр өрісінде орналасқан бірлік оң зарядқа әсер ететін күшті анықтайды. Барлық нүктесіндегі кернеулік векторының бағыты мен шамасы бірдей болатын электр өрісін бір текті электр өрісі деп атайды. Электр өрісіне енгізілген зарядтарға өріс тарапынан әсер ететін күш зарядтың кернеулікке көбейтіндісіне тең болады. Ал вакуумдегі нүктелік зарядтың тудыратын электр өрісінің кернеулігі Q бөлінген 4π ε0r² тең болады.
Зарыпталған дене нүктелік болмаған жағдайда оларды үш топқа бөледі. Бірінші бұл сызықтық зарыпталған дене, яғни ұзындығы L дене, осы дене бөлігінің тудыратын электр өрісінің кернеулігі DL келесі теңдеумен анықталады. Осы жердегі D-куды тау DL-ге теңдеп есептейтін болса, яғни тау деп отырғанымыз D-кудың DL-ге қатынасы немесе зарядтың сызықтық тығыздығы деп аталады. D-кудың орнына тау DL-ді қоятын болса, сызықтық зарядталған дененің толық электр өрісін кернеулігінің теңдеуі шығады, және ол келесі теңдеумен анықталады. Ал екінші топ бұл беттік зарядталған дене. Ауданы DS дене бөлігінің тудыратын электр өрісінің кернеулігін анықтау үшін біз жаңағы теңдеудегі D-кудың орнына сигма DS-ті қоямыз. Бұл жердегі сигма деп отырғанымыз зарядтың беттік тығыздығы немесе D-кудың DS ауданға қатынасына тең шамға. Осыны ескеретін болсақ, беттік зарядталған дененің толық электр өрісінің кернеулігі DE интеграл S бойынша сигма DS бөлінген 4P эпсилон 0 R квадратқа тең болады. Ал көлемдік зарядталған дене, көлемі DV дене бөлігінің тудыратын электр өрісінің кернеулігін есептеу үшін біз D-кудың орнына ρ DV-ны қоямыз. Бұл жердегі ρ деп отырғанымыз зарядтың көлемдік тығыздығы. Олай болса, келесі теңдеу V көлем бойынша алынған зарядталған дененің толық электр өрісінің кернеулігін анықтайды. Электр өрісін көрнекті түрде бейнелеу үшін электр өрісінің күш сызықтары енгізілген. Күш сызықтары әрбір нүктесіне жүргізілген жанама, сол нүктедегі кернеулік векторының бағытымен сәйкес келетіндей түрде электр өрісіне жүргізілген сызықтарды айтады. Күш сызықтарының жиілігі кеңістіктің сол бөлігіндегі кернеулік векторының шамасын анықтайды. Электр өрісінің суперпозиция принципі қозғалмайтын N нүктелік зарядтардан тұратын электрлік жүйені қарастырайық. Тәжірибелер көрсеткендей, зарядтар жүйесіндегі бір зарядқа әсер ететін қуатты күш, оның әрбір жеке зарядпен әсерлесу күштерінің геометриялық қосындысына тең болады, яғни F қосынды FI-ге. Олай болса, мындағы FI-дің QI-ге тең екенін ескерсек, бізде E векторы, E1, E2, E3 немесе EN векторларының векторлық қосындысына тең болады, және бұл формула электр өрісінің суперпозиция принципін өрнектейді. Қозғалмайтын N зарядтан тұратын электрлік жүйенің тудыратын қорытқы электр өрісінің кернеулігі, жеке зарядтар тудыратын электр өрістерінің кернеуліктерінің геометриялық қосындысына тең болады. Нүктелік зарядтың электростатикалық өрісі центрлік болып табылады, сол себепті электростатикалық өріс потенциалы өріс болып табылады. Электростатикалық әсерлесу күшінің тұйық траекториядағы атқаратын жұмысы 0-ге тең болады, яғни А тең FDL тұйық интеграл бойынша F-тің орнына QE-ні қоятын болсақ, бұл 0-ге тең, немесе тұйық интеграл EDL 0-ге тең болады. Ал енді егер біз Q зарядының өрісінде тұрған Q-штрих зарядты бірінші нүктеден екінші нүктеге орын ауыстыратын болсақ, осы жағдайдағы электр өрісінің атқаратын жұмысын анықтауға болар, яғни суретте көрсетілгендей. Консервативті күштердің жұмысын потенциалдық энергияның өзгерісі түрінде беруге болады. Яғни Q-штрих зарядты бірінші нүктеден екінші нүктеге орын ауыстырғанда кулондық күштің жұмысын келесі теңдеу арқылы анықтаймыз. Интегралдың шегі R1-ден R2-ге дейін, F-тің орнына екі зарядтың арасындағы әсер күші кулонд күшінің формуласын қоятын болса, және интегралға қатысы жоқ тұрақты шамаларды интегралдың алдына шығаратын болса, DR-дің R квадратқа қатынасының интегралын анықтау қажет болады. Ол өз кезегінде минус 1 бөлінген R-ге тең. Осыны ескеретін болсақ, жұмыс келесі теңдеумен анықталады. Енді осы екі формуланы салыстырып ескеретін болсақ, бізде потенциалдық энергия Q-штрих бөлінген 4P эпсилон 0 R-ге тең екенін анықтай аламыз. Электр өрісінде орналасқан нүктелік зарядтың потенциалдық энергиясының осы зарядтың шамасына қатынасын
электр өрісінің потенциалы деп атайды. Олай болса, фи, дабыл, елпі бөлінген қолға тек болады, және оның өлшем бірлігі болады. Потенциал электр өрісінің энергетикалық сипаттамасы болып табылады. Электр өрісінде орналасқан зарядтың потенциалдық энергиясын анықтайды. Сонымен қатар потенциал скаляр шама. Нүктелік зарядтың потенциалын анықтайтын өрнек фи. Жаңағы теңдеуді ескеретін болсақ, қу бөлінген 4 пе эпсилон 0 әрге тең болады. Енді әрі қарай потенциал үшін электр өрісінің суперпозиция принципін жазатын болсақ, біз білеміз, жұмыс зарядтардың жеке-жеке жасайтын жұмыстарының қосындысына тең болады. Олай болса, әр зарядтың жасайтын жұмысын теңдеуін жазатын болса, ол өз кезегінде осы жұмыстардың қосындысына тең болады. Олай болса, потенциалдық энергия зарядтардың жасайтын жұмыстарының қосындысын береді. Куштрих зарядтың элементар жүйесінің өрісіндегі потенциалдық энергиясы, олай болса фида зарядтардың потенциалдарының қосындысына тең болады. Бұл алынған формула потенциал үшін электр өрісінің суперпозиция принципін өрнектейді. Қозғалмайтын N зарядтан тұратын электрлік жүйенің тудыратын қорытқа электр өрісінің потенциалы, жеке зарядтар тудыратын электр өрістерінің потенциалдарының алгебралық қосындысына тең болады. Зарядтар жүйесінің өзара әсерлесу потенциалдық энергиясы W 2-ден 1 кули фидің қосындысына тең болады. Егер осыдан бізде потенциалдық энергия Q мен фидің қосындысына тең болатынын ескерсек, онда жұмыс Q фи 1 минус Q фи 2-ге Q-ды жақшаның сыртына шығарып жіберетін болса, А тең Q фи 1 минус фи 2-ге тең болады. Осы жердегі фи 1 минус фи 2-ні потенциал айырымын кернеу деп атаймыз. Олай орнына қоятын болсақ, жұмыс Q көбейтілген O-ға тең болады. Потенциал бірлік оң зарядта өрістің берілген нүктесінен шексіздікке орын ауыстырғанда электр өрісінің атқаратын жұмысына тең болады. Потенциалдық күш пен потенциалдық энергия арасындағы байланысты келесі теңдеу арқылы жазамыз, яғни F тең минус градиент WP, осы жерде күштің орнына Q-ге, ал потенциалдық энергияның орнына Q-фи қоятын болсақ, Q тұрақты шама екенін ескерсек қысқарып кетеді, олай болса E тең минус градиент фиге. Бұл электр өрісінің кернеулігі теріс таңбамен алынған потенциалдың градиентіне тең болады деп айтылады. Келесі теңдеуде біз градиенттің не екендігін ашып жаздық. Сонымен қатар бұл теңдеу E тең минус градиент фи электр өрісінің кернеулігі мен потенциалдың арасындағы байланысты көрсетеді. Потенциалдары бірден нүктелердің жиынтығын эквипотенциал бет деп атайды. Тұйық бет арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны деп, осы бетті кесіп өтетін электр өрісі кернеулік векторының осы беттің ауданына скаляр көбейтілісіне тең шаманы айтады. Яғни F, E көбейтілген S. Скаляр түрінде жазатын болсақ, ES косинус альфа. Мұндағы S деп отырғанымыз S ауданы мен N нормаль векторының көбейтілісіне тең болады. N деп отырғанымыз ауданға тұрғызылған нормаль вектор. Кез келген өрістер үшін келесі формула қолданылады, яғни DF тең ETS косинус альфа тең. Енді кез келген S аудан арқылы өтетін кернеулік векторының ағынын анықтайтын болсақ, онда өрнектің екі жағында интегралдаймыз, яғни F тең интеграл S бойынша ETS косинус альфа тең болады. Енді нүктелік зарядтың электр өрісінің кернеулік векторының ағынын анықтайып, радиусы R-ге тең тұйық сфералық беттің центрінде заряды Q-ға тең нүктелік заряд орналасын. F интеграл S бойынша EDS-ге тең болады. Бұл жердегі нүктелік зарядтың кернеулігінің теңдеуі орнына қоятын болсақ бізде, және сфераның ауданын ескеретін болсақ, онда электр өрісінің кернеулік векторының ағыны Q-дың эпсилон 0-ге қатынасына тең болады. Вакуумдегі электр өріс үшін Астроградский-Гаусс теоремасы былай тұжырымдалады. Тұйық бет арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны
осы бет қамтитын зарядтың шамасына тура пропорционал болады. Ал егер N зарядтан тұратын электрлік жүйенің электр өрісінің кереулік векторының ағын анықтайтын болса, онда F интеграл S бойынша E dS бетен, осы жердегі E кернеулік векторының ағыны векторының суперпозиция принципін орнына қоятын болса, онда F бір бөлінген эпсилон 0 QI-дің қосындысына тең болады. Яғни N заряд жүйесінің тұйық бет арқылы электр өрісінің кернеулік векторының ағыны осы бет қамтитын зарядтардың алгебралық қосындысына тура пропорционал болады. Осымен бүгінгі дәрісіміз сұрақтары аяқталды. Енді бекіту сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ колон заңын жазыңыз. Екінші сұрақ электр өрісінің кернеулігі дегеніміз не? Үшінші сұрақ электр зарядының сақталу заңы қалай тұжырымдалады? Төртінші сұрақ электростатикалық өрістің жұмысы қалай анықталады? Бесінші сұрақ электр өрісі мен потенциалы қандай қалай байланысады? Назарларыңызға рахмет.